Отбасы күні қарсаңында Петропавлда көп балалы аналарға арналған дөңгелек үстел отырысы өтті. Жиында бірнеше ұл мен қызды дүниеге әкеліп тәрбиелеген 15-ке жуық нәзік жанды қатысты. Шара барысында оларға мемлекет тарапынан көрсетілетін әлеуметтік көмек жайы түсіндірілді. Дания Кенжаева жұбаймен бірге 4 қыз және 2 ер бала тәрбиелеп отыр. Батырананың тұңғышы 20-ға жетсе, кенже қыздары, яғни егіздері 2-де ғана. Олардың барлығына бірдей көңіл бөлуге тырысамын, дейді нәзік жанды. Жақында жерлесіміз алтын алқа белгісінің иегері атаныпты. Мектепте 3 балам, балабақшада 1 балам бар, үйде 2, егіздермен үйдемін өзім. Мемлекеттің көмегі 4 балаға арналған не бар, жәрдемақы бар. Одан осы мекемеден алам. 42-тің 2-ші сенбісі отбасы күні. Осыған орай облыстық іскер әйелдер қауымдастығы көпбалалы аналарды дөңгелек үстел басына шақырған. Жиын барысында оларға мемлекет тарапынан көрсетілетін әлеуметтік көмек жайлы түсіндіріліп, өзгерістер туралы айтылды. Мәселен, биыл атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматы енгізіле бастады. Осы мәселеде аналарға егжей-тегжейлі түсіндірілді. Бүгін енді біз шақырдық Жилстрой банктан предпринимателерді, специалистерді, сосын осы соцзащитаның нелерін, жұмысшыларын башысын да шақырдық. Қандай үкімет көмек көрсетеді осы көпбалалы аналарға, көпбалаларға отбасыла. Жалпы бүгінде біздің облысымызда 2000-нан астам көпбалалы отбасы тұрып жатыр. Мөлдір Шаяхмет, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.